Қатонқарағай мемлекеттік ұлттық табиғатының 5 филиал 10 орманшылығына сапарымыз жалғасуда. Енді кезекте Ақсу филиалы. Аудан орталығынан 20 шақырымдай жер. Қатонқарағайдың нағыз сұлу мекені дерсің. 2016 жылы алғаш қадам басқанымызда бір ретін тауып асықпай келіп, аралап кереметіне көз тойдырып түсіру керек екен деп түйген едік. Міне сол түйіннің шешілген күні болуда. Мақсатымыз шырайлы шығыстың тағы бір ішкі туризмдегі нысандарын, табиғатын, кереметін өзіміз ғана көріп біле бермей, көппен бөлісу болатын. Біздің Қатонқарағай ауданындағы Қатонқарағай мемлекеттік ұлттық табиғи паркіндегі алғашқы сапарымыз кеше сад учаскесі сарымсақты соқпағанда басталды. Бүгін міне екінші күніміз жалғасып жатыр. Бүгінгі екінші күніміз біздің Ақсу филиалынан жалғасуда. Ақсудың кереметін, көркін, онда қандай азаматтар тұрады, қандай халық бар, қандай мамандар жұмыс жасайды деген сұрақтар туындап жатыр. Міне сол сұрақтардың жауабын ертең екі күн бойы біз Ақсудың табиғатын түсіру барысында сол сұраққа жауап іздейтін боламыз. Осы біздің филиалда екі орманшылық бар. Устьезовой және Белый орманшылығы. Белый орманшылығының көлемі 82 мыңды гектар. Устьезовой орманшылығында 46 мың гектар жеріміз бар. Аңдып қарап жүретін. Әрбір орманшылықта 3 жерлер учаскелеріміз бар. Ақсу орманшылығында 46 инспектор істейді. Бәрі осы біздің Ақсу филиалымыздың жерімізді қарап жүретін, табиғатты қорғау жүретін осы біздің мықты инспекторлар қарап жүреміз. Жалпы енді орманшылықта бізде 38 инспектор, 3 мастер, орманшы және орманшының көмекшісі жұмыс атқарады. Орманшылықтың жалпы міндеті және атқаратын жұмысы ол ең біріншіден өрт қауіпті кезеңіне маусымда дайындық жұмыстары. Сонымен қатар орман өртін болдырмау барысындағы үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу. Келесіде орманды жалпы күзету жұмыстары, орманды молайту, өсіру жұмыстары. Сонымен қатар аң жануарларға биотехниялық іс-шаралар жүргізу. Барысында жем-шөп дайындау, тұз салу деген сияқты қоректерді дайындау болып табылады. Және қыс айларында қыстың қалың қар жауына байланысты, қыстың ұзақ болуына байланысты біздер қыс бойы азық түлігін салатын боламыз арнай жерлерде. Және де ең бірінші мәселелердің бірі ол жергілікті халыққа мөлдектер ашу, ағаш өнімдерін босату. Сонымен қатар барлық осы браконьерлік және балық аулау, заңсыз ағаш кесу, сондай жұмыстарды алдын алу және болдырмау біздің ең бірінші мақсаттарымыз. 2016 жылы алғаш келгенімізде осы филиалдың орманшыларымен Кандрашка мекеніне барғанбыз. Сонда бізге берік болағанбыз жол серік болған болатын. Ұмытпапты, біз танымай қалдық. Ғұмырдың жарысын осы табиғатты қорғауға арнаған ағамызды сұхбатқа тарттым. 89-дан бастап осы орман саласында жұмыс істеймін. Леногор лесной техникумын бітіріп, содан осы орманшылықта істеп қызмет етіп жүрдім. 18 жыл орман шебері болдым. Сонымен орманшы болдым. Қазір инспектор қарапайым жұмыс істеп жүрміз. Орманда барып біз аң құсты қорғаймыз, күзетеміз және өрт қауіпсіздігін ережелерін қамтамасыз етеміз. Сонымен өздігінен ағаш жұғу жібермейміз. Сонымен мал жайылымдарына билет алғызамыз. Ал енді орманшылық деген ол ең қасиетті сондай күшті жұмыс мен ойымша. Бала кезден соны армандаған сол арманына жетіп, бір екі жылдан кейін пенсия ақшам осы жұмыспен. Біздің сырт көз сыншыл келетініміз бар. Осы табиғат саласында орман шаруашылығына қызмет ететіндерді сырттан сыбап отырамыз кейде. Табиғатта не жұмыс, салқынға кіріп алып жатады да, ұйықтайды деп. Негізі қате пікір. Қыстың қырауы, күздің жауыны, жаздың аптапты ыстығы,
көктемнің мұжылған балшығы, масасы мен шіркеі тағы бар. Енді байқап көріңіз, сондай табиғи жағдайда осы азаматтар үйлерін тастап, балашағадан жырақта атпен, орманның тыныштығымен, өртке қарсы жұмыстарын тынымсыз атқарып жатқаны. Балтырғы бір семей орманының өзі қанша отбасын қара жамылдырып кетті. Өрт бұлай тұрсын, жабайы аңдар да оңай емес. Әсіресе көктемгі ұйқысынан тұрған, әлсіз, ашулы, аш аюмен кездесу деген тіпті қиын. Ол жас кезімізде, лесхоз кезінде бұл жағдай болған. Мен орман шебері барзаны беріп бұл, үш инспекторды ертіп ап, тауда айналында жүргеміз. Бір уақытта талын шөптің арасы келесіқанда жауын сыбдырлап жауып тұрған. Бәріміз плащ киіп ап, басымызға келе жатқанбыз. Ана су орып тастаған жыра болған. Сол жырадан бір-екі рет аттап өтті. Үшінші рет аттағанда астынан аю шықты. Ас қиған тістерінен сілекей алып тұрған көрдім. Кірпігі жыбырлап тұрғанын көрдім. Содан кейін ат арт қаяғына тұрды да былай ыршып-ыршып 2 метрден кетті. Артында еріп жүрген итім болған, сол ит аюдың артынан тістеп, қуалап, үріп. Сонда біздің жігіттер айтады, мен айтқаным баяғы Дина қош бол деп айтты деп, сол әлі күн үшін күліп жүр. Ақсу ауылынан 21 шақырымдай жол жүріп өттік, керемет асу жолдарды өттік. Сонда бір ерекше жазықты жайлаулы алқап. Бір қызы қазақша тауы жоқ, Цыганская долина дейді. Мүмкін кезінде сығандардың көшпелі жұрты тұрды ма, жоқ солар мекендеді ме, сондай бір атау қалған тарихи. Бірақ енді бұның түп тақырыбын ашып, қазып, зерттеп, тексеріп көру керек. Архивтерден сыған даласы деп айтылып жатады, жайлауы деп, Цыганская долина. Мүмкін бір қазақша түбірі шығып қалар. Біз енді Верхний Катун дейді, жаңағы Жоғары Катун ауылына 6 шақырымдай жол қалды. Міне, керемет жайлау, керемет табиғат. Сәтін салса, діттеген жерімізге де жетіп қалдық. Ассалаум алейкум. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Манталичинцы Верхний Катунға. Есімім Мерей болады. Мен осында администратор әкімгермін. Енді қош келдіңіздер. Жүріңіздер. Та бізде енді получается басталғаны мына жақта столовый басталады, асхана. Мына жерде тамақ ішіп, біздің клиенттер осы жерде тамақтанады. Мына жақ үстіңгі жақ секторда бізде бәрінде рабочий персоналдан жататын жерден орналасқан. Бізде міне клиенттер өсіп келді, клиенттерді біз қарсы аламыз. Содан бастап бізде сразу талқылап бәрін айтамыз клиенттерге қалай болады екен. Ең бастысы бізде бүгін таңертең азанда срезка болды. Срезка бәрі қатысады, сол жерде басында қан ішет, кейбір адамдар арақпен ішетіндер арақпен қосып береміз, лимонның кислотамен қосып береміз. Сөйтіп басында сол срезкадан келгеннен кейін мүйіздерді осында келеміз, мына базаға келеміз. Бізде базада міне пантоварка бар, именно мүйізді қайнататын жер. Сонда әкелеміз де сол жерде бізде мүйіздер қайнатылады. Одан кейін ол мүйіз қайнатылғаннан кейін бізде ванналар қабылдаймыз. Содан кейін күніне 2 уақыт ванна қабылдаймыз. Общий бізде мына вместимость 50 кісі дейін қабылдай аламыз біздің база. Сол 2 ванна қабылдаймыз, 2 ваннадан кейін бізде бір күні срезка болады, екінші күні бізде жара ингаляция деген процедура болады. Бұл енді панталичение біздікі ең бастысы ауруларды шығару емес, именно симптомдарды шығармаймыз. Біз именно в корне бәрін талпылап айт береміз, қандай аурулардан керек екен, қандай көмектеседі екен, қандай пайдасы бар екен. Ең басы бізде опорный двигательный системадан бастап, мына ванна көмектеседі. Ол да вплоть до нервной нелерге сондай болезньдерге несет. Ең басы кожный заболевание, соның бәрін мына псориазбен келіп жатады адамдар, соның бәріне сол жақсы әсер етеді. Бұл енді былай енді жүріп өтсек, мына жақта немен қарайық қазір пантоварканы. Не бізде пантоварка деген де бізде. Міне қарап отырсаңыздар, бізде міне уже
әкелген мүйіздері уже қайнатып қойған, сорпа дайын. Енді бұл сорпа мына жерде қайнатылады. Мына жақтан бұл получается не астыңғы трубамен, ұзын трубамен ана жаққа ванналарға барады. Бізде 14 ванна. Бір кірген кезде сол 14 кісіні қабылдаймыз. Мына жерде осы атап айтсақ, ингаляция, панда ингаляция деген осы жерде өтеді бізде. Мен сәтін бұл атпаймыз. Мұны көрсеңіздер. Мында міне негіздердің бәрін. Бірінші, ең бастысы пеш бірінші қыстырылады. 100 градус қайдың қызылынады. Обязательно 100 градусын төмен болмау керек. Мынадан испарение басталады. Мүйіздерден ауа шығады. Бұл шығады, сонымен адамдар дем алады. 10-15 минут процедура өтеді. Соны отыру керек. Шыдап, терең дем алып. Бұл пайдасы ең бастысы мына именно дыхательный нелерге жақсы әсер етеді. Кімде астма болды, енді келген клиенттарымыз өздері айтып отыр. Астма болды, отдышка болды, содан жақсы көмектесті деп. Кімде гайморит хронический солар деп емделген кезде өздері айтып отырады енді. Осындай әсер етті, жақсы болды деп. Енді бізде 20-24 жыл келіп жатқан клиенттарымыз бар. Бәрі сол рахмет айтып, сол үшін жылда осында келеді. Былай қарап отырсаңыздар, бізде енді бәрі совет үкіметінің кезінен қалған, бұның бәрі суптан жасалған естественный, табиғи, таза үйлер. Ең бастысы енді біздікі қазір мақсатымыз мына жақта жаңа комплекс алайын деп жатырмыз. Соны келешекте соның бәрін көшірейік деген ой бар. Бірақ бұның бәрін біз бұзбаймыз, жойбаймыз, бұл бәрі музей ретінде қалады. Ертең кісілер келіп жатқан кісілерге біз көрсетеміз. Қалай дол болды, қосылы болған бәрін сөйтіп елге жеткізейік дегеніміз. Сол ең бастысы бізде мәселе сонан стройканы бастап бізге үкіметтің қолдауы керек еді. Сол жол жағын, жол мәселесін шешсек деп ойлап, мына жақта тас салдырса, инфраструктураны көтерсе, ертең туризмді дамытты деп ойлаймын. Сол енді ең басты мақсатымыз. Ал енді бұл бізде ванна қабылдайтын жерлер. Міне бізде осы 14 ваннамыз. Міне өстіп бізде, міне бірінші сорпамның құйылды бүгін бұл сорпа. Міне өстіп әзірленеді. Бұл не өзі получается не мында ыстық сорпа мынандай үлкен тұрғанмен келеді бізде. Если адамға ыстық болып жатса да бізде міне өсіп суық суды жалып қойғанбыз. Адам қысылып бара жатып, әмбе ыстық болып жатса өздері регулировать етіп суық суды қосып алады мына жерде. Ең кем емес енді бір 10-15 минут жатуға болады. Одан уже артық жатсаңыздар уже кішкене қан қысымы көтеріліп, уже давление көтеріп не істеу керек. Онда былай зияны да бар да, көп жату болмайды. Міне біздің қуанышымызға орай жақсы бір ем қабылдап жатқан Оралдан келген Болат деген ағамыз кездесіп. Болат аға, қалай қалыңыз? Керемет сізге. Бұл жерге не үшін келдіңіз? Осы маралдың емі, осының ванысы бар, сорпасына пісіріп, соған сөйіп, соған сөйіміз. Жаңа деген, онысы жаңағы сеск дейік, мүйіз көсек, соны ішеміз. Енді общий иммунитет, денсаулыққа пайдалы ғой деп соны жүрміз. Табиғаты Оралға ұқсайды ғой, немесе артық бір ерекшелігі бар ма? Ерекшелігі тау ғой. Тау болғасын ерекшелігі бөлек. Бізде тау жоқ қалған енді. Көкте бар, шөпте бар, бәрі бар ғой. Қандай да бір әсері бар ма қазір таңда? Енді ылғалы жақсы мұнда, таңертең шыққанда демалысқа жақсы, шаң болмайды жаңағы деген. Енді мына бәрін деген ұқсатып емін жұрып келсе ештеңе емес бұл жерге. Неше шақырым жүріп келдіңіз осы Оралдан осы жерге дейін? 4000 ғой. 4000 шақырым. Міне қандай керемет. 3000 шақырым. Денсаулық үшін 4000 шақырым жолды артта қалдырып, биыл міне өзі бір нәубеттеніп Оралға су басып жатқан жағдайда денсаулығын түзеп, міне су қазір қайтты дейді, елдің жағдайы дұрысталды дейді. Болат ағамыз жақсы бір ойымен, әңгімесімен бөлісті. Қандай керемет. Денсаулықты түзеу үшін 4000 шақырымды құрбан етіп Оралдан келіп демалып жатқан жайы бар. Ал міне бізде ванна қабылдап біткеннен кейін мына жерде бізде чайхана, өзімізше сөйтіп атаймыз енді. Бізде міне қарап отырсаңыздар, өзіміздің терілген мына жақта бүлдіргендер, рау ағаш, міне таңқурай, ромашка дейтін мына шиповник, мына бәрі осы табиғи, бәрі мынау например мына чайдың бәрі ақсу дегенден фармацевтиктерден сол жерден алынған, бәрі табиғи. Осыны қайнатамыз, осы жерде ванадан шыққаннан кейін клиенттеріміз демалып шай ішеді. Міне бал өзіміздікі, табиғи өзіміздікі, мына жерде пастикамыз ұстаймыз. Міне рау ағаштың варениесін өзіміз жасаймыз бәрін.
сол табиғаттан өзі табиғат не береді, соны максимал отырмыз енді мына жерде. Соны клиенттерге беріп отырмыз енді. Бәрі жұтып, денсаулықтарын жүріп, мына жерде риза болып, демалып кету үшін. Ал енді біз мынау жататын бөлмелеріміз. Жүріңіздер. Жоға шығыңыздер. Алды келдім. Осына келіп демалып жатып, клиенттеріміз. Жататын жерлер осы. Бәрі іші, облысында бәрі үйдің ішінде орналасқан. Далаға барып қажеті жоқ. Отанда басқа міне ауылымызда Wi-Fi бар бізде. Міне бір жыл болды қолданып жатырмыз. Жақсы. Өзі көбінесе клиенттеріміз келетіндер анандай жұмыстан әрең құтылып келеді да, содан кейін ойбай жұмыс деп қалған кезде мәселелермен сөйтіп Wi-Fi болғанда жақсы болып ризашылығын айтып сөйтіп не істеп жатыр. Биылдан бастап Билайн связь тарттық. Ол тек қана базаның аумағында ғана істейді. Ол да жақсы деп ойлаймын. Енді кішкене енді сөйтіп дамимыз енді. Алматыдан келдім осында. Негізі осы Күршім ауданының тумасы мен осы жақты. Биыл 24-ші жыл келем осында. Мен 1-2000 жылы келгем. Екі қолым көтере алмай қалып, костюм кие алмай ауырып, 3-4 жыл ауырғаннан кейін біреулер айтты осында бар, осы жерге катонға бар деп. Содан 3 жыл Қатарынан келдім. Содан қолым кішкене жазылып, 5 жылда вообще түгел жазылдым. Содан кейін жылда келем осында. Осында жылда келіп демалып, осы сорпаға түсіп, қанын ішіп, осы денсаулықты көтеріп, сосының арқасында 25-ші жылға кетіп барады. Осында келіп демалып қайтып жүрміз. Бізде бұл жер қатын ең не ғой, табиғи жер осы жер. Негізінде бұнда мен ең алғаш келгенде 1,5 мың бас бар, марал бар, ең үлкен отделение болған бұл жерде. Әмбе бұл жердің шөбі, природасын анау маралдарға ең керегі шөптің қоры. Сол бәр шөп осы жерде ғана бар. Алтайский щетка деген бар, иә трышник деген шөптер бар осы жерде көп. Морали, золотой корень бәрі осы жердің сорпасы. Басқа да Алматының өзінде де бар ғой, қазір Алматыда да бар, Өскемен маңайында да бар. Ол бірақ эффект ондай бермейді оның бәрі. Оның бәрі шөпке байланысты болады. Сондықтан осы ең шөбі құнарлы, ең естественный жер осы жер. Ал енді қош келдіңіздер. Енді айтайын дегенім, кез келген Қазақстан азаматына, кез келген аумағынан келіңіздер бізге Пантелеев Чехмисаға. Енді барлық жағдайларын жасауға тырысамыз, келіп емделуге. Не болса Қатоннан, не болса Ақсу деген ауылынан біз күтіп аламыз, ол жағының бәрін сопровождение жасаймыз. Келіп тұрыңыздар. Ең бастысы енді бізде мына жақта ем алып, шипа болып, денсаулығын түзіп кетуіңізге тілектес болуымыз енді. Ана мүйізі кесілді, қазір мүйізден енді шапшып қан атқылап тұр. Сол қанды лимон араласқан сиропқа қосып, қанды адамдарға осы жерде демалушыларға ішкізеді, немесе спирт пен арақпен араластырып ішкізеді. Міне соның ең бір керемет адам бойындағы ағзасына иммунитетке өте күшті көмегі бар деп айтып жатады. Міне сол сәт. Бұғым мүйізі мен болап емдеу орталығының қыр сырына қанықтық. Бірақ бізді осы Ақшарбақ ауылындағы орталықтың құрылуы туралы тарихи деректер қызықтырды. 1978 жылғы деректерде 4500 бас марал мекен еткен жер, мүйіз салмағы 12 килограммға дейін жеткен сәттер, қаншама ауыл тұрғынын жұмыспен қамтыған сала, тоқырау келіп, ел аладорба арқалаған қиын кезеңдерді бастан өткеріп, мойымай бүгінгі күнге жеткені таң қалдырды. Мыңсан маралы болмаса да бүгінгісіне шүкір деді. Өткен ғасырдан қалған тарихи ауылдың сағысы батты. Қазақ деген ұлттың батыр қыздары аз болмаған. Сонау ертеде Тұмар патшайынан бастап, кешегі Айша бибі, Бегім ана, Мариям ана, Гауһар ана, бергісі әлемі мәншүктей тектілерді дүниеге әкелген қастерлі топырақ.
Сол батырда қасиетті тектілердің ізін жалғаған қазақта бүгінде намысты өр рухты қыздары барына қуандық. Соның бірі Анар Шабдан қыз деп білген жөн. Жоқтан барды жасап, алысты жақындатып, ауырды жеңілдетіп, ел қамы үшін білек сыбанып, іскерлік танытқан бүгінгінің батыры деп таныдық. Мен осы жерге белім ауырып, Крыжабу осы жерге келіп, емденуге келдік. Сосында келсек, бәрі есік үйдер, су түк жоқ, ана ағып жатыр міне, речка. Соған барып, демалуға келгендер адамдар, сорпалатын адамдар беттерін, қолдарын бәрін сонда жонады екен. Туалет бәрі далада. Сонда келіп, біз осы жерге келіп, табиғатты көріп, өте бізге табиғат ұнап, осы жерді алдық. Қаншама жер, Маралы, Ұланғайыр қандай жер. Сонда мен таң қалдым, біздің ата-бабамыз қандай мықты болған, осындай жер дерді осындай керемет табиғатты алып қалған бізге де ұрпақтарына. Мен сонда намысыма тиді, қаншама мынандай Ұланғайыр ата-бабамыз алып қалған жерді біз жастар ұрпақтар қарамаймыз, көтермейміз. Сосын осы жерді біз алып, мына ескі үйлер құлап жатқан бәрін көтердік, бәрін жөндеттік, мына жерге скважина жасаттық, туалет, ваннадар, осы жерге автомат, машинкадар қойғыздық содан бастап. Соны келген отдыхающийлердің бәрі таң қалып нете бастады, осы жерге сотовый телефон скаеч қойып, сондай көтере бастады осы ауылдың. Малдары келдік, маралды көбейттік. Осы неше жыл осы жердің маралдарын көбейтіп, бірақ ескі осы қарағайдан салынған ескі үйлерді түзетіп, іштері бәрі современный істеп қойғанмен, қазіргі заманның несіне сай туалет, ванна, ыстық су, суық су бәрін кіргізіп қойғанмен, сыртын бәрін ескі бұрынғы қалпымен сақтауға тырыстық. Неге десеңіздер, біз қалада жүреміз бәріміз, қалада кабинетте отырамыз, шаршаймыз, қаншама жүйкеміз тозады дейді ғой. Осы жаққа келген, осы бұрынғы жерді, бұрынғы үйлерді көргенде, осы үйлерге қонып шыққан өзі қандай бір ғанибет, іші қандай, әрбір бөлінуі демалып тұрғандай. Осында біз соның бәрін сақтап қалуға тырыстық. Қазір енді мына жақтарда енді салып қайтадан бәрін современный ретінде салып қай жатыр ғой, енді заманға сәйкес бәрін жәнелеу керек. Бірақ маған өзім ұнайтыны осы жердің табиғаты, бүгін табиғат ұнады. Шөбіне дейін шаптырмауға тырыстық, қаншама гүлдер. Осы міне тау, мына тауда маралдар жүрді, осы таудың бәрі қоршалған. Маралдар өздері жеке, үйді марал емес істеуге болады, олар секіріп тұрған маралдар ғой. Осы жердің несі бойынша бұрынғы естіген недері, қаншамен мағлұмат жинағанда, осы жер ең бірінші осы жерден маралдың бәрі осы Шығыс Қазақстан ең бірінші совхоз осы жерде болыпты. 4,5 мыңнан 1,5 мың басқа дейін маралдар болған екен осы жерлерде. Осы жерде совхоздар болған екен. Бұл жердің ауылдың аты Ақшарбақ деп аталады. Ақшарбақ дегені ең бірінші маралдарды адамашивать еткенде ғой, енді үй жануар қылып істей жасағанда, бұдардың бәрін ана недерді, қарағайдарды кесіп, қарағайдарды тазалап не жасапты, қорадар жасаған, үлкен-үлкен қоршау жасаған ғой, неше 5-10 қаншама километр қоршаудар, таударды қоршаған. Сонда бұл ағаштар қандай алыс жерден келе жатқанда тазаланған ағаш неше жыл аппақ болып тұрған ғой, содан бұл ауылдың атын Ақшарбақ қылып қойыпты. Қаншама адамдар жұмыс істеген бұл жерде, қаншама маралдар болған. Қазір енді біз осының бәрін осы жерде қазір восстанавливать етуге, қаншама маралдарды көбейтуге жұмыс істеп жатыр. Осы жерге келіп адамдар қаладан келіп демалады. Бұл жердің өзінің ауасы қандай керемет, ауасын қасықтап жүруге болады. Менің ойымша осындай жердерді қазақтың қаншама керемет Ұланғайыр жердерін, қазақтың шамасы бар жігіттері шамасы келгенше бір бір ауылды алып көтеріп, бір бір осындай хозяйстводарды көтерсе, біздің Қазақстанымыз өркендеп жайнап кетер еді. Ол біздің болашаққа, біздің балаларымызға, немерелерге қалдыратын, біздің ата бабаларымыз қалдырғандай жерлерді қалдыруымыз керек біз. Сондықтан да табиғатты сақтап қалғанымыз дұрыс деп ойлаймын. Тумашинова Анар Шабдановна, осы жерді біз бір 12 жыл бұрын алып осы жерде жұмыс істедік. Қазір енді қазір ағадарым алып, ары қарай бұны салып, ары қарай өркендетіп жатыр. Кім болды ғой, қайрат айтсыншы, нелер дейді? Только жұмыс істеші. Қатонқарағай табиғатына келіп тұрып, қаншама кілегей, сарымай, құрт, қымыз, саумал, бал, пантаға дейін дәмін көріп жатырмыз. Енді бізде кірісіп, осы жердің ерекше бір оңтүстіктің дәмі Ақшарбақ деген палауды дайындайтын боламыз.
Алынды Ереке ағамыз ақшарбап қалып сұрмыз біз енді. Соның дәмін көректе өтіріміз енді. Мүкім мұна бізге бер қатынғай, мүкім ана оңсыздан келіп бізге сұрмызға рахмет. Соның дәмін көрек енді. Көрек. Ақсу ауылына қарасты Ақшарбақ елді мекені Верхотун фантомен емдеу базасындағы біздің бүгінгі шаруамыз түсірілім барысы аяқталды, өз мәресіне келіп жетті. Табиғаттың көркін көрдік, фантаның емін көрдік, керемет ұжымның ауыз біршілігін көрдік, және өзіміздің дайындаған Ақшарбақ деген палауымыз міне осы. Бізбен бірге болыңыздар. Верхотун бұғым үйізін болап емдеу, пантамен емдеу орталығының жеке өздерінің балара бағатын орталығы бар. Өте бір керемет ғажап дүние қарасаңыздар. Табиғаттың аясында, бөктердің жағасында міне. Қандай тамаша. Осы Алтай тауларының төңірегінде бөктерінде өсіп жатқан алтын тамыры бар, марал тамырлары бар. Қаншама емдік шөптер бар, женшен бар. Неше түрлі дәрілік шөптер бар. Солардың барлығының гүлінен міне разнотравие дейді, немесе жаңа мың бір түрлі шөптің балын жинап, аралар осы ұясына келіп қонып жатады, содан алған балды жаңа панталес жемесе де шайға қосып беріліп жатады. Міне нағыз балдың отаны, пантаның отаны, табиғаттың отаны, нағыз Алтайдың төрі, туризмнің әлемі осы Қатонқарағайға келу керек. Қатонқарағайдың Ақсу ауылдық округінде бұл Қатонқарағайдың тек табиғатымен ғана емес, сонымен бірге ауылды жерлердегі осындай шағын алты сотығы бар үйлерде егінді алқабымен, яғни бау бақшасымен де тамсануға болады екен. Мен енді қаншама ауылды жерлерді аралап жүрмін, бірақ дәл осылай өзінің есік алдындағы шағын ғана алаңқайда керемет бүкіл тамаққа қажетті витаминдердің барлығы өсіп тұр. Соны қазір бірге тамашалайтын боламыз. Міне Қайрат ағамыз бен Лера жеңгейдің үйіндегі керемет шағын ғана агрот. Міне қарап отырсаңыздар, қырыққабат та бар, қызанақ та бар, бүкіл укроп, петрушка дейді, сәбіз, міне жуа, сарымсақ, қызылша, міне қияр да өсіп тұр, қызанақтың түр түрі, сарымсақ та өсіп тұр. Мына жағында міне қандай керемет клубникада жайқалып тұр. Ана көкбияз, ана керемет, ана салатқа қажетті дүниелер. Қайрат аға, осыған жеңгейдің өзі ғана жұмыс жасай ма, жоқ сізде көмектесіз бе? Ереке, осы сіз міне келіп қалдыңыз. Ақсу деген ауыл Қатонқарағай ауданының ең түкпірінде деп санауға да болады осы ауылды. Сол жеңгейіміз жоқ болып қап, енді мен де орысша айтпақшы, какое-то отношение мына огородқа имею. Қай жер қазып жібер, түптеп жібер, әкеліп жібер дегенге бәріне көмектесем. Соның арқасында енді өзінде пысықтығы болғанынан бәрін жайнатып, бәрін өсіріп, өз жалғыз өзімізге емес, баладарымыз бар. Солдар үшін осын бәрін өсіріп, таза осы ауылдықын өсіртіп өзіміз жеп отырамыз осыны бәрін. Иә, ғажап. Міне шағын ғана аулада бүкіл керемет табиғи өнім. Ерінбеген, еңбек еткен адам міне әрдайым тоқ жүреді деген рас қой. Шын мәнісінде қандай ғажап міне. Барлығы жайқалып тұр. Тамаққа қажетті азық түліктің барлығы егінді алқапта тұр. Тамаша, сәттілік. Осындай ауылдағы үйлер көркейе берсін, құлпыра берсін, жайқала берсін. Рахмет Қайрат аға. Өздеріңізге рахмет. Күзде пысқанда мына жемістер келіңіздер, дәм татқыр қайтыңыздар. Тамаша, сәттілік. Ақсу ауылының округіне қарасты қаншама табиғи жерлерді аралап келе жатырмыз. Тағы бір кереметі осы жерде Нагөрке деген ауыл бар екен. Жоғары жағында Горки деген ауыл болған, соған қазақша Нагөрке дейді. Даниил деген шаруашылық. Осында
Боря деген ағамыз бар екен. Біз қазақша Біржан аға деп кеттік. Ол ту орыс. Сол Біржан ағаның бал өсіру шаруашылығын қазір бірге тамашалайтын боламыз. Ал Боря аға, ассаламу алейкум. Сау сәлеметсіздер. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Биыл шаруашылық қалай? Бал қалай болып жатыр? Бал ақырдап басталып келеді. Шаруашылығыңыз көрсетсеңізші, танысайық онда. Ей, жүріңіз. Көрсетейік. Антон, айдайте бүгін. Показывал, работать. Ал енді бал шайқағанның куәгері болайық. Міне, сілетін жер, бал шайқайтын жер, склад деп аталады. Маусым қай кезде бітеді? Август айында, наверное, бітеді. Сонымен. Қыста қалай сақтайсыздар? Қыста неде? Зимовник бар, ане жоғары жағында. Соның ішіне бәрін жинаймыз, бал қалтырамыз. Қарма ой бал. Өздерінің қыстыға азығын қалдырасыздар ғой? Иә, өздеріне жететіндей. Бұл жердің енді қысы ұзақ қой. Алты ай қыс, жеті ай қыс болып жатады. Жеден жеткізетіндей жетіп қалтырамыз бал содырға. Бірақ қыстайды. Этот судок специально, что цедился мед, чистый был. Не дать все до кочки. Я сигнал кезде группляк чыға. Боря ағамыздың бал шайқаған сәтін көрдік, тамашыладық. Керемет. Алтай тауының бөктеріндегі мың түрлі шөптерден жиналып жатқан. Керемет. Денсаулыққа дәрумен болатын. Адам ағзасына өте пайдасы көп. Витамин, дәрумендер тамаша. Қаншама жылдардан бері әкеден қалған мұраны жалғастырып, әкеден мал қалғанша тал қалсын деген, тал қалмаса бал беретін балара қалсын деген міне осы шығар. Міне бүкіл әулетімен, отбасымен әкесінің ізін жалғастырып жатқан жайы бар. Біздер қазір Қатонқарағай мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің Ақсу филиалына қарасты Бұқтырма өзенінің бойында үрмелі қайық пен рафтинг тақырыбында қазір осы өзенде жүзетін боламыз. Филиалдың жігіттері, қазір мамандары, инспекторлары, басшылығы осы жерге қайық дайында жатқан жайы бар. Осы құйған деген жерден бастап, бұланды деген жерге дейін арнайы үйшік тігілген, арнайы саяхатшылар тоқтайтын орын белгіленген, сол жерде палатка, шатыр құрып жататын жер бар, балара бар, сол жерде патитерапия тұр, монша тұр, барлық жағдай жасап қойған туристерге, саяхатшыларға арнап. Міне соған қазір біз қайықпен жүзіп баратын боламыз. Өз бір ерекше сәт, ерекше көрініс. Мен 2016 жылы келгенімде Берел филиалында осындай қайықпен жүзген болатынбыз. Сол сәтті енді Ақсу филиалында жалғастырып жатқан жайымыз бар. Так, мы сплываем с Узбелой до Антошкиного. У нас маршрут Буланды. Да. У него грузоборона 10 человек. Так. Грузоборона тонна у него. А так 10 человек. 10 долларов. Да. По части безопасности, да? Инструктаж проводим. Чтоб весла сильно глубоко не пихали. Так, по весу-то. 5 человек с этой стороны, 5 человек с этой стороны. Одновременно служит команда старшего. Гребут левый, правый. Если говорят правый, значит правый. Левый, левый. Да. И обязательно спасательные жилеты. И все. Неше вақыт жүзіп барады? Вақыт түрлер бір сағат. Бір сағат. Нешеден төлейді осы ақысына? Ақысы 3131 теңге. Бір сағатқа бір кісіге. Бір кісіге? Иә. О, жақсы, тамаша. Міне осындай Бұқтырма өзенінде осындай арнайы инспектор мамандардың көмегімен үрмелі қайықпен керемет рафтинг жүзу басталайын деп тұр бізде де. Неше жыл болды жұмыс істеп жатқаныңызға?
Мен ба? Жеті жыл. Жеті жыл. Қалай ма енді? Орман, табиғат, аспарк? Бәрі жақсы. Онай ма өзіңізге жұмысыңыз? Иә, өте онай. Қай ауылдың тұрғынысыз? Барлық ауыл. Барлық. Неше бала шағаңыз бар? Үшеу, екі қыз. Негізгі мамандығыңыз қандай? Помнишь ничего. Орманшының көмекшісі? Иә. Керемет. Міне осындай ұлттық парктерде жұмыс істеген адамдардың арманы жоқ, себебі мынандай қоршаған орта, мынандай табиғат, мынандай ауызбіршілігі бекем ұжым, қандай керемет міне. Осылай қайықта Бұқтырма өзенімен жүзіп, керемет естен кетпес тарихи сәттерді өміріңізде мұрағат етіп қалдырам десеңіз, онда осындай ер жүрек азаматтар, нағыз мамандар, өз істерінің кәсіби мамандары Қатонқарағай мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің Ақсу филиалына келіңіз. Қандай тамаша. Вот мой плод, только он жизни моей. Что не прыгать? Забыл дать. Забыл. Сағат бірде шығып, 45 минут уақыт бойы мына үлкен алып үрмелі қайықпен инспектор мамандармен бірге жүзіп, мына ерағам бастап, барлығымыз мына осындай Бұқтырма өзенінде ерекше бір көрініске, сәтке ие болдық. Қандай тамаша. Рахмет осындай инспекторлерге. Ал, черный рамка кірсе де. Бұл тарамда. Не, он это поставил, да? А это табак не слышал, да? Вот они отчатка, да? Угу. Сейчас стекать будет туда. Сейчас я... Разрез хочешь? Положи, да, вот так. Вон, балку. Да. Он обижает будет. Вот они салфетка кажут, да? Давай. Да, давай. Видишь, мне место. Это конверзишка? Да, все. Видал? Это орамал. Емель. Мед без. Ага. Че, ну, гали, нам где чай, когда не будем видеть, как он делал. О, нега. О, сейчас, сейчас. Дела, че, никому. Че, хватит? Вот. Катонқарағай ұлттық паркінің Ақсу филиалынан Үштізовай орманшылығынан біздің аймаққа келіңіздер, біздің табиғи өнімдерден ауыз тиіңіздер, біздің балымыздан, құртымыздан, майымыздан өте керемет табиғисі демалып қайтыңыздар, бізді жаққа кеп табиғаты әсем көрікті өте. Өте керемет тамаша. Иә, шын мәнісінде Қатонқарағайдың табиғаты сондай. Келейік, көрейік. Ақсу филиалындағы сапарымыз өз мәресіне келіп жетті. Таудың көркіне тамсанып, табиғаттың кереметіне көз тойдырып, пантаның емін көріп, заманында 4500 бас марал баққан ауылдың тарихына қанығып, балдың атасынан дәм татып, шағын ауланың ғажап бақшасына тамсанып, теңіз деңгейінен 1300 метр биіктікті бағындырып, Бұқтырма өзеніндегі қайталанбас әсер беретін, жан ләззатына бөленіп, қайта бір айналып соғу керек деген ниетпен қайтқан жайымыз бар. Қатонқарағай табиғатының бізді әлі алда қаншама кереметі күтіп тұрғанына қуандық.